Сәлем, достар, қалайсыңдар? Сендермен бірге Рай KZ. Бүгін біз 99 күн орманда, достар, қысқы биомды лутать ететін боламыз. Көріп тұрғандарыңдай, артымда үкінің суреті тұр. Яғни осы картада қысқы биом шығады, достар. Бүгін өте қызық ойын болайын деп тұр, достар. Қатып қалған культисттарды тірілтіп, олардың жазалайтын боламыз, достар. Және де қысқы биомдағы сандықтардың барлығын ашамыз, не шығатынын бірге тамашалаймыз, достар. Давайте видеоның соңына дейін көрейік, достар. Өте қызық ойын болады. Және де соңында қанша күнге жеткенімді комментарийге жазып кетіңдер. Кім соңына дейін көргенін комментарийге жазамыз, достар. Давайте ойынды бастамас бұрын менің каналыма тіркеліп, лайк басып, қолдау көрсетейік, достар. Рахмет барлықтарыңа. Ал ендеше ойынымызды бастайық. Ай, қысқы биомда қатып қалмасақ болды, ең маңыздысы. Ана теплые одежды деген несі бар ғой, комнатасы, сол жақтан барып жылы киім жасап алу керек, достар. Әйтпесе қатып қалайын деп тұрмыз ғой мына түрімізбен. Ал, достар, міне, жылы киім жасайтын үйге де келдік. Бірінші жылы киімнің қамын жасау керек. В общем, мына бөлменің ішінде қазір жылы киім, қандай жылы киім жасау керек екенін көріп алайық. Так, мына аюдың басын жасау үшін екі терісі керек екен, достар. Қараңдар, ең мықты, суыққа шыдамды, көрдіңдер ма? Не, одан кейінгісі мына лисичканың үш терісінен лисичканың шапкасын жасайды екен. Бұл енді кішкене суыққа шыдамсыздау бұл, бірақ осы маған болатын сияқты, өйткені екі аюды қай жақтан іздеп жүремін мен қазір? Қатып қаламын ғой оларды тапқанша. Одан кейінгі, так, міне, ушкалар ғой. Бұлар енді өте суыққа шыдамайды, достар, шыдамды емес. Ар жағында бас киім тұр, ол да тоңып қаламыз, достар. Одан лучше маған осы келеді, лисичканың үш терісін жасау керек. Артымнан қуып жүр ғой өздері де. Қазір бір жерге апарып, бәрін терісін сыпырайық бірінші. Достар, мен қазір қаруланып, граната жинап, бандаж жинап алайын. Әйтпесе мына қысқы биомда маған оңай соқпайды. Балаларды құтқарып тастау керек. Мен қазір үшінші балаға келдім. Аюларды қазір жазалап жазалап жіберейік, достар. Осылай оружиемен ату керек, потому что гранаталарды құртпау керек, достар. Маған жинау керек оқпен. Пока ақырын ақырын осылай таң таң еткізіп атып отыру керек. Бам, мясо! О, бір аю кетті, достар. Етін қараңдар, еті пісіп шықты, көрдіңдер ма? Мендегі оружие, револьвер, винтовканың өзі еттерін пісіріп жібереді, достар. Қараңдар, кейде пісіреді, кейде пісірмейді. Енді жартысы шикі, жартысы піскен. Ой, етін жеп алайық, как раз қарын тойдырып, жақсы болды ғой. Так, үшінші баланы құтқарып тастайық, достар, енді. Мәссаған, жақсы болды мына еттер. Қарным тойдырып алдым прям бар ғой. Үшінші бала коала. Ой, балақай, кеттік, жүр. О, золотой сундук, достар, ашып алайық. Жақсы, мықты оружие керек маған. Оружие берсе екен. Не береді, не береді, не шығады, не шығады? О, гигантский мешок, тоже жақсы, жаман емес. Кеттік. Вау, достар, мен мына жерде храм тауып алдым, культисттардың храмын. Қазір қыратын боламын. Өте бандаж көп ішін қара, көрдіңдер ма, қанша бандаж тұр? Аптечкадан жақсы, бұның ішінде көп береді. Ойбай, түн батып кетті, е. Олень келіп қалмаса болды маған. Қасқырлар жабылайын деп тұр ғой қазір. Ой, гранатамен жара салу керек еді ғой. Ай, бандаждарға көзім кетіп тұрған. Ай, айбай, достар, олень де келіп алды мына жақтан. Жанымды емдеп алайын. Ай, мынаның ішіне кірмеуші еді ғой олень, неменеге кіре беретін болған бет алды? Осының ішінде тығылып қалушы едік қой. Так, тығылатын бір жер керек. Давай мына ішіне тығылып қалайық. Ух, олень, олень кіре алмау керек бұл жерге. Кіре алмайтын шығар, надеюсь. Қасқырларды сразу өлтіріп отыру керек. А, ё-моё, мә саған, ё, мә, мә, мә! Мына біреу корпусты да алынып қалды ғой, ё. Уф. Так, 30 секунд бар, достар, таң атуына. Шыдаймыз, достар. Осында таңды атыруым керек. Ана храмның бандаждарын алып кетуім керек барлығын. Ет жеп алайын. Ай, тағы да бір қасқыр келді, ё-моё. Ойбай, стейк! 6 секунд, 5 секунд, достар, кішкене қалды, шыдаймын. Бандаждарды алып кетуім керек, маған өте қажет бандаждар. Ух, достар, таң атты. Бір культист көкеміз, а, екеу бар екен ғой. Екі культист көкеміз бар екен әлі ішіне. Гранатамен жарып тастасақ. Мә саған! Мынаны былай тарс, тарс, тарс деп балтамен басын шауып тастасам, достар, оғын тигізбеу керек. Че-то аз қалды. Менде оқ бар ғой. Ой, паха, аз қалды. О, бандаж біреу, екеу, үшеу. О, граната еще түсті маған культистерден. Екі граната, 10 граната береді ғой. Ойбай, қасқыр! Ойбай, ойбай, жаным аз қалды. Ай, емдеп алайын қазір аптечкамен. Сандықты ашқызбаған несі маған? Мә, ана қасқырлар да міне беретін болыпты, достар, көрдіңдер ма? Спокойно. Алдындары ойнап жүргенде бұлай мінбейтін. Ужас болып кеткен, қиын болып кеткен ойын бар ғой. Так, давайте, сандықтан оружие берші, бір оружие берші. Ой, схема защиты, жарайды, керек болады бұл да, алып алайын. Мен қысқы биомға келдім. Қазір лисичкалардың терісін жинайтын боламыз, достар. Ойбай, уже маған холодно болып жатыр ғой кірмей жатып, достар. Мә, мыналар жыбырлақ қой тез. Ой, терің қайда? Терісі жоқ қой мыналардың. Үшеуін жинау керек, үш терісін, шкурасын жинау керек, достар. Так, міне тұр екен ғой, міне. Мә саған, беріп келсеңші. Айбай, мына бассам, қатайын деп тұр мен ше. Мына жаққа кірсем, әне келе жатыр, достар. Ойбай, толпа, толпа! О, бір терісі. Мә саған, жарып жарып. Мыналарды кішкене қапты бір бір оқтан берейік. Мә саған! О, біреу, мына жақта екеу, үшеу. О, достар, маған керегі де осы еді. Сразу барып жылы киім жасап алайын. Аюдың терісі енді қиынға соғады, достар. Осы жетеді деп ойлаймын мен енді. О, шапка алдық, достар. Қалай, че там, жараса ма, четко ма? Базар жоқ, енді тоңбаймыз, достар. Жақсы болды. Так, тортикті жеп алайын. Кеттік, достар, қысқы биомда лутать ететін боламыз. Ана культистердің храмы бар ғой, храм ба, бір зданиясы бар ғой. О, бандаж, бандаж жақсы беріп жатыр, достар, осы ойында. Бензин. Так, мынаның ішінде керек емес темір. Так, мынаның ішінде мен бүгін түнейтін сияқтымын, достар. О, бандаж тағы да. Мә, бандаж, достар, қараңдар, көп осы ойында бандаж маған. Шкафтардың ішінде не бар екен, көрейік. Жоқ, ештеңе. О, үкі келді. Мына жер бір лабораториясы ма, бір жері ғой, короче. Мә, таңға дейін енді осында күте тұру керек, достар. О, мына жақта сандық бар екен. Көрейік ашып, не бар екен, не береді екен. Бұлардың көп сандығында не бере береді? Андай айбалтасын, ледяной. Слабый, өте слабый олар. Мә, мынаның ішінде ішім пісіп кетті ғой. Не болып жатыр өзі? Мына жақтан шығып қашып кетсек ше? Ойбай, ана жалмауыз келе жатыр ғой, үкі. Мына жағынан шығып көрейік енді. Қап қараңғы, ештеңе көрмейді. А, достар, қараңдар, піл бар мына жерде. Мына жерде культистердің патшалығы. Вот осыны іздедім ғой мен деген, таппай. Қараңдар, барлығы қатып жатыр. Қазір осыларды тірілтіп. Мә, культистің братаны тұр еще ана жақта. Тірілтетін боламыз күндіз, тірілтіп, жазалап, жазалап, мынаның ішін тазалап қоямыз ғой үшін, достар. Вау, таң атты, таң атты әйтеуір. Мынаның ішінде, о, сандық бар екен, алтын сандық, достар. Не бар екенін ашып көрейік. Піл охранять ете ма бұны? Бірақ тиіспейді екен ана піл. Тиіссең тиіседі, тиіспесең тиіспейді ғой, короче. Мә, базар жоқ та ішін, қараңдар. Қазірше, достар, мен дайын емеспін қазір лутать еткенге. Кішкене ашып, сандықтар ашып, заттар жинап алайық. Оқтар, оружие жинап алайық көптеп. Маған бензин керек еще. Базамызды үлкейтуіміз керек, алтыншы уровеньге дейін жеткізу керек, достар. Мә, база жоқ. Мына жерде мұздан құлап қалмаймын ба екен? Мына башняларын қараңдар. Ух ты, шошып кеткенсің ғой, культисттер күтіп алды ма деп. Қатып тұр екен ғой, достар, барлығы. Қазір барлығын оятатын боламыз. О, сандықша бар екен. Сандықта не шығады екен, көрейік. Ледяной топор болмаса болды, главный ше. Ой, айттым ғой. Бұл слабый, достар, ледяной топорлары өте слабый болып жүреді бұлардың. Так, мынаның ішінде жоқ, жаңа кірген екенмін ғой бұл жерге мен. Дальше кеттік ал. О, достар, қараңдар, ақ аю тұр ана жақта, көрдіңдер ма? Аюдан, аюға түсіп қалмау керек сол бар ғой. Мә, мен че-то тоңайын деп тұрмын, достар, мына бас киім бір көп жүре алмайды екенсің, отқа қарай барайын. Уже тоңайын деп тұрмын почему-то. Мына лисичкалардың бас киімі тоңдырады екен, достар, көпке шыдамайды екен. Давай аюдікін көрейік. О, ақ аюды өлтірдік, бірақ терісін бермеді, достар. Мә, мен екі тері жинау үшін қанша аю өлтіру керек? Ана жақта біреу қарап тұр. Қойшы, құрсын, кете берейік. Не істеймін, осымен жүре берейік енді ақырын ақырын. Мә саған, мынау пещера, аюлардың пещерасы ғой деймін, по-моему. Осының ішінде екі аю бар. Давайте көрейік, осыдан, может, терісі шығатын шығар. Ах, ё, гранатаның бәрін кетірдік. Жаным, соңғы жаны қалды. Тағы бір аю қайда? Екі аю болушы еді ғой мына ішінде, иә, достар? Или жаңағы ма екен біреуі? Ойбай, а, жоқ, мына жақта екен ғой. А, атып, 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 гранатамен жарып тастайық. Ойбай, ойбай, қазір үкі келеді, түн батты. Мә, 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 ойбай, достар, а, құлап қалғаным қалай кетті өзімнің. Мә саған, ема, терісін берген жоқ, достар, вообще. Қараңдаршы, бүгін осының ішінде түнейтін сияқтымын мен. Қасқырлар, а, уже маған холодно дейді. Блин, тоңып жатырмын, уже тоңып жатырмын, қозғала алмаймын, қаша алмаймын ешқайда. Осында қалу керек, амал жоқ. Сандықшадан, о, меч, қылыш шықты, мұз күшті шығар, көреміз. Мә саған, мә саған, ё. Хорошо, что менде бандаж көп, достар, көп жинап алдым. Е, базар жоқ, осы жерде қалу керек енді, тоңып жатырмын. Мына қасқырлар тоңбай ма сонда, келе беретін несі? Ай, міне, тағы біреу келді, ё-моё. Ах, кет, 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 мә саған. О, достар, мына қылышы күшті екен, эффективный екен, урон жақсы жасайды екен. О, 17 секунд қалды, 10 секунд. Ойбай, тағы бір қасқыр, ё-моё, мә саған. Уф, мә, енді әрең құтылдық қой деймін. Осы жер біткен жерім осы жер шығар деп ойлап едім бар ғой. Уф, таң атты әйтеуір. Стейктарын жинап алайын, базаға апарайық еттердің барлығын. Оп, ет деген шашылып жатыр ғой, достар. Мына темірді де алып кетейік. Еттерді жинап алайын, стейктарды. Толды, гигантский мешогім толды. Қайтайық енді ақырын. Достар, ана аюды қараңдар. А, мына жақта бір аю тұр. Ұсталып қалмасам болды, главное. Блин, қаша алмаймын. Ақырын ақырын осылай жүріп жүріп, көрінбей, көзге түспей. А, мына зданияның ішіне жылынып алуға болады, достар, мынаның ішінде. О, бәсе, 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 осының ішіне кіріп жылынып алса болады екен. Әйтпесе қазір ана лисичкалардың өзі қуады ғой бізді. Ойбай, мына жақта бір қасқыр тұр ғой. Қаш, ойбай, соңғы жаным. Айбай, қаш, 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 келе жатыр, келе жатыр. Базаға қаштым, достар, мен. Ойбай, мына аюлар страшный ғой мыналардың, до конца қуады. Е, қысқы биом бітті ғой, кетсеші бар, неғып жүрсің көк жазықта? Ей, мен аюды, достар, базаға апарып етін алайық. Терісі болса, терісін алайық. Аңғара кетіп бара жатқанына. Бері келе, кір, бері кел. А, ух, қазір, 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 қазір. Ай, удобный момент. А, давай, мына жерден өт. Yes, дұрыс болды. Шық. Ешқандай қиналмай ақ өлтіре салдық аюды. Мә, біздің бензиніміз де бітейін деп жатыр ғой. Мә, отымыз өшіп қалып жүрмесін тағы да. Әлі бесінші уровень, алтыншы уровеньге көтере алмай жатырмыз, достар. Осы базада бензин өте тапшы болып тұр, достар. Еще екі ақ адам ғана ойнап жатырмыз. Мен лутать етіп жүрмін ол базада ғана. Ай, не істесек екен, а? Бензин көп керек маған. Ал, достар, кеттік, культистерді тірілтіп алып, шабуыл жасаймыз, достар, культистерге. Мәссаған, ё-моё, өзіңе нападать етеді екен ғой мынау. Мә, рахмет айтпай ма тірілткеніне? Қатып тұр еді ғой. Так, мынаны тірілтіп көрейік. Ё-моё, қуалайды ғой мынау сразу. Мә саған, отдыхай, братишка. Мынаны көрейік. Мә саған. Ой, сразу арбалетін алып жүгіреді. Сырттағы охраналарын тазалап тастайық бірінші, достар. О, мына қылыш күшті екен. Ана балтадан жақсы екен мына қылыштың уроны. Ал, кеттік, ішке кірейік. Мә, атсаң өтпейді, короче. Мұздан по-любому тірілтіп алу керек қой, мына мұзды жару керек қой. Бүгін олень аш екен, достар. Екінші этажға кіріп кетейін мен, барып тығылып қалайын. Че-то олень кіріп кетеді ішіне қарай ше. Екінші этажына кіре қоймас енді. Емдеп алайын жанымды. Так, мына культист көкеміздің жазасын берейік. Екінші этажды тазалап қояйық. Так, мына жақта, мә, мен тоңып жатырмын уже, достар. Блин, мына киім өте слабый. Өй, мынау не? Мұздың ішінде жан тапсырған ба уже? Че-то үндемейді ғой, үн жоқ. Ар жағында сандық тұр екен, достар. Мен бер жағында келіппін ғой. Ар жағындағы сандықты барып ашайық. О, граната. Ай, олень, олень, көкем, ай, көкем, ойбай, ойбай, ойбай. Ай, мен тоңдым, жүре алмаймын, достар. Ё-моё, базар жоқ. Қасымда қыз кеп тірілтіп жатыр, достар, мені. Ура! Тірілтті. Блин, олень, оленьге ұсталып қалғаным жаман болды. Тоңып жатыр мен, әлі тоңып жатырмын. Блин, холодно мне, холодно. Не істесем екен, а? Мә саған. Мә саған, ё-моё. О, граната. Мына культистті жазалайық. Мә саған. Ема, сразу шығып алып төбелесіп кетеді екен бұлар, е? Так, анаусын. Мына жерде мұзды сүрсек, ойсақ, мұзды жарсақ, не болады екен, а? Мә, анау тіріліп кетті, достар. Қараңдар, е, базар жоқ, мен тоңып жатырмын. Мә саған. Базар жоқ, культистердің братанын. Мә, бүкіл культистер тіріліп кетеді екен ғой, достар, ана мұзды ойсақ. Е, базар жоқ, бағанадан бері сөйту керек еді ғой. Вообще қызық болатын еді, бәрі қуалайтын еді мені. Мынаның ішіне кіріп жылынып алайық. Тамақ жеп алайық. Қазір қайтадан барам да, жазалайтын боламыз, достар, барлығын қазір. Өз ішінде көп қалған жоқ қой. Үстінде де, ух, мына жаққа келіп алыпты ғой мыналар. Мә, демал, братишка. Ойбай, пілге тиіп кетпесін. Мә, демал, братишка. Болды ма? Кім бар ішінде тағы? Шығыңдар, өй. Шықсаңдаршы, өй. Жаңа сандық бар еді ғой, айтпақшы, мына жақта. Мына жағынан, мына жағында ғой деймін, иә. Қалай, не болып кетті, достар, мынау? А, жоқ, ар жағында ғой. Мына жағында бір культист бар еді, жоқ болып кетті ол да. Сандығын ашайық. Не шығады, не шығады, не шығады екен? Ештеңе жоқ па, не? А, мынандай шығады екен, достар. Мұз атасы, мұз. Е, бүгін осында түнейтін сияқтымын ғой. Үкі келіп алыпты ғой. Қай жағында тұр мына үкі өзі? Е, достар, менің алдымда тұр ғой, прикиньте, үкі. Е, қозғалмасаң, тиіспейді, короче. Мен через стенаның ар жағында тұр ма деп ойласам, тура менің алдыма қонғандай ақ. Уф, жүрегім дүр сілкіндірді ғой. Қазір қозғалатын болсам, тағы келейін деп тұр ғой. Е, мен, ана қыз өліп қапты ғой. Тағы кеп мазаны алайын деп тұр мынау ше. Бүгін осында болу керек екен, достар. Шыдау керек. 30 секунд, 35 секунд. Айттым ғой, тағы келіп алды. Қозғалмай тұрсаң, тиіспейді екен. Короче, ақырын, үндемей тұру керек. Ойбай, мына қасқырлар келіп алды ғой. Бә, анау мені сезіп тұр ше, бірақ тиісе алмай тұр қозғалмағаннан кейін. В принципе, мынаның іші қиын емес екен, достар, иә. Ойбай, вообще қаша алмаймын ғой. Болды, мен, мені сезіп тұр, сезіп тұр, достар. Уф, таң атты, достар. Yes, ура! Осымен қысқы биомның барлығын лутать етіп болдым, достар. Енді базаға барайық. Бізде 110 күн уже, достар. Менің досым шығып кетті, жалғыз өзім қалдым. Бізде 246 күн, почти 250-ге жеттік. Осымен, достар, ойынымызды аяқтаймыз. Қысқы биомды лутать ету өте қызықты болды, ерекше болды. Кімге ұнады, достар, комментарийге жазамыз, ұнамаса да комментарийге жазамыз. Лайк басып, қолдап кетіңдер. Барлықтарыңа рахмет, достар.